Сәлем, достар! Сіздермен бүгін Еркенаш және бүгінгі видеода сіздермен Тока Бока сериалдарын түсіретін боламыз. Және бүгінгі видеода сіздермен үшінші серия, «Көп балалы отбасы» сериалын түсіретін боламыз. Ал енді мен бастамас бұрын лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал мен бастаймын, кеттік. Так, уже таң атты, маған сабаққа бару керек. Так, мен телефоным қайда? Так, бүгін сабақ болмай ма, не? Мә саған, бүгін тайғақ болған үшін сабақ болмайды дейді. Так, кеттік, күшті жаңалық айтайық. Ей, тұрсайшы, не болды? Уже таң атқан ба? Біз сабаққа кешіктік қой. Жоқ, кешіккен жоқпыз, бүгін сабақ болмайды, прикинь. Мә, күшті болды ғой. Не үшін болмады? Қандай праздник? Праздник па вообще? Жоқ, бүгін көктайғақ болған үшін сабақ болмайды деді. Мә, күшті болды ғой. Мен бүгін Мегаға баруым керек еді. Барасың ба сен? Иә, маған киім алу керек. Маған да киім алу керек. Сосын андай типа бір керек зат аламын, сосын барғанда көрсетемін. Ол техника, бір күшті нәрсе, соған ақша жинап жүргем, соны аламыз. А, жарайды, жүр онда, тамақ ішіп алайық, мамаларды оятайық. Иә, мен киініп алайын. Мә, күшті болды ғой. Қазір Мегаға барамыз, қыдырамыз. Так, қояйын енді. Мен не киіп барамын? Новый осыны киіп барамын, өйткені дала суық. Сосын ал қазір пока что, ладно, осыны киемін. Все. Мен мамаларды оятып келемін пока что. Жарайды. Ойбай, мама, не істеп жатқансыз? А, анау Пиндодо ма, сендердің бір сайттарынан заказ беріп жатқам, алып келдім соны. Қазір заттарды қоюым керек. Ал көп зат беріпсіз ғой. Иә, күшті заказ беріпсіз ғой, күшті күшті киімдер алыпсыз. Иә, осындай очки алдым еще, жазда киемін. Ал енді сабаққа бармайсыңдар ма? Уже кешігетін шығарсыңдар. Жоқ, мама, күшті жаңалық айтайын ба сізге? Или жаман жаңалық па, білмеймін, бірақ бізге күшті жаңалық: сабақ болмай ма, не? Қалай угадать еттіңіз енді? Сезем ғой, мен сезем. Сендерге сол жаңалық не ғой, әйтеуір ұнайды ғой. Иә, бізде сабақ болмайды көктайғақ болған үшін. Сол үшін қазір Мирас екеуміз Мегаға барамыз. А, не үшін барасыңдар? Маған киім аламын, сосын өзіне бір техника ма, сосын тағы бір киім аламын дейді. Сендер тамақ ішесіңдер ма? Біз сосын ішеміз қазір. Өздерің іше беріңдер онда, иә ма? Аха, жарайды. Айтты мамаға, Мегаға айтты, бара берсін деді. Не бар? Сен не жейсің? Мен не, фрукты бар мына жақта, фрукты жейік. Сосын мен лапша жегім келіп тұр, рамен. Сен ше? Мен де рамен жегім келіп тұр че то. Лапша тауықпен бар, етпен бар, сиырмен бар, сосын беконмен бар. Маған беконмен. Жарайды. Ал маған етпен. Все, рахмет. Так, еще шай ішесің бе? Иә. Қарным жаман ашып кетті ғой. Иә, мен де. Салсайық мына жаққа. Енді фрукты жейік. Маған қалдырмайсың ба? Кет, банан жей салайын. Еще продукты алу керек, уже азайып отыр. Бүгін ала салайық фруктыларды. Дала қатты суық, так что нормально киініп ал енді. Кеттік. Мә, жаман тоңып қалдым ғой. Сен тоңған жоқсың ба? Жоқ, мен наоборот ыстықтап жатырмын ба, бір нәрсе болып жатыр. Мен жаман қатты тоңдым десең. Менікі қалың ғой. Сен қалай тоңбадың? Шу шапкасыз жүрсің. Қаяқта анау техникаң? Міне мына жақта ғой. Міне как раз үшеуі-ақ қалған. Сәлеметсіз ба? Мыналар неше теңгеден? Бұлар бізде 100 мың, 200 мыңнан. Қазір сіз қайсысын алғыңыз келеді? Міне мына көкті алғым келеді. Бұл бізде 150 мың. Аха, міне қазір. Міне менің карточкам. Болды. Жүр, мына жақтарда не бар көрейік. Давай. А, цветочный екен. Мен мамаға гүл әперемін. Мен именно бір нәрсе алайын деп жатқанда продавец жоқ болып қалады. Кеттік екінші этажға, может, сол жақта бір нәрселер бар тағы да. Кеттік. Мына жақта киімдер бар, но только не очень. Мына киім киіп көрейін ба? Қазір барайын. А, ұстай тұршы. Ойбай, мынау не болып кетті? Бір түрлі, конечно. Всё. Ұнамады маған. Мына очки күшті екен, кел, ұстай тұршы. Күшті очки екен, аламын мен. Кеттік. Мен төлей салайын саған. Ой, рахмет. Просто төлеп кете берсек бола ма? Сөйтіп күтейік продавец. Сәлеметсіз ба? Анау кете қайда? Мен бүгін оның орнына заменительмін. А, мен осы очкиді алайын дегенмін. Иә, 5000 теңге. Міне. Саламыз. А, міне пакетик. Мына жаққа салсақ бүкіл заттарды. Кеттік үшінші этажға. А, күт, мына жақтан барып көрейік. Не бар екен? Мороженое. Мә, мороженое жегім келіп тұр. Күн суықта ма? Мына кетші, кеттік. Мороженое жемейміз. Мына жақта киімдер бар балаларға. Күшті. Қара. Ештеме жоқ, бітіп қалған ба бір нәрсе? Кеттік үшінші этажға. Кеттік. Сен ыстықтаған жоқсың ба? Капюшонын шешсек. Мен шамай ыстықтадым, иә. Ол жақта тамақ ішетін бар, кеттік. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіңдер ме? Маған бабл ти. Бізге 2 бабл ти, сосын нәрсе? А, розовый пончик. Пончик. Сосын андай салат. Сосын, бір 2 пончик, біреуі клубничный, екіншісі андай шоколадный. Сосын 2 салат беріңізші. Ой, бір салат беріңізші, сосын бір рамен. Аха, жарайды. Оплата с картой или наличными? Картой. Міне. Так. 10 000 теңге. Пип. Всё. Сіздердің заказдарыңыз 20 минуттан кейін дайын болады. Жақсы. 20 минут тағамға дайын тұр ғой. Соны айтамын. Міне сіздердің, мынау салат, сосын рамен. Мен палочкасы қазір. Сосын мынандай пончик деді. И шоколад. Міне. Міне пончиктеріңіз. Так, сосын, бабл ти дедіңіздер, иә? Міне сіздердің бабл тилеріңіз. Сау болыңыздар. Ас болсын. Рахмет. 20 минут өткен жоқ қой, неге алдап жіберді бізді? Иә. Күшті болды. Кеттік енді киім қарайық. Екі покупка жасадық. Енді басқа жаққа барайық. Біз келдік. Мыналар қалай тез келді? Сендер алдыңдар ма бір нәрсе? Иә, алдық қой енді. Мен өзіме осындай очки алдым. Ал мен жаңағы техникамды алдым. Ол не техника тағы да? Міне осындай былай басасыз. Сағат көрсетеді, анау мынау көрсетеді, короче. А, күшті екен, күшті екен. Неше теңгеге алдым? 150 мыңға. Масқара, масқара. Ай, жарайды енді. Не алыпты? Киім алмапты чё-то. Неге екенін білмеймін. Мынау ыстықтап кеткен жоқ па, бөпеміз? Жүр, тамақ ішеміз. Е, кеттік. А, мен аналарды шақырып келейін, сен бара бер. Е, жүріңдер, тамақ ішеміз. Қайда анау? А, ол білмеймін, ол менен тығылып жүр. Ой, қазір келетін шығар. Сен мен таппадың. Мен далада, дворда болғанмын. Ой, болмайды дедік қой. Иә, иә, иә. Кеттік ал, тамақ ішейік. Мама, мен ішкім келіп тұрған жоқ. Біз жаңа ішіп алып едік қой. А, жарайды, онда ішпей ақ қойыңдар. Ура, енді менде мынау бар. Мен қауып қоямын. Мен бір-ақ зат алдым. И то ол 5000 ақ теңге. Не стоит десек. Уф, болдым ау. Так, сендер тамақ ішесіңдер ма? Иә, конечно. Менің қарным жаман ашты ғой, мама. Ой, білдім ғой, білдім. Рамен барды. Жаңа алып келіп еді ғой анау. Кім немен жейді? Мен етпен жеймін. Мен тауықпен. Мен сырмен. Мен беконмен жеймін почему-то. А сен, бала, қазір пюреңді жейсің. Продукт алу керек екен еще. Ал, жеп алыңдар. Ас болсын. Рахмет, рахмет, рахмет. Болдыңдар ма? Енді кім шай ішеді? Мен ішемін. А, біз кеттік тогда. Аха, жарайды, давайте. Сендер ұйықтайсыңдар ма? Жоқ, біз ойнаймыз. А, жарайды, жарайды. Кино көріп біткен соң, мә, уже қараңғы батып кетіпті ғой. Болды, көрмейік. Кеттік, ұйықтаймыз. Қайырлы түн, қайырлы түн. Уж түн батып кетіпті ғой. Мен қорқып жатырмын. Мен де. Кеттік, ұйықтайықшы. Иә, ұйықтайық. Қайырлы түн, қайырлы түн. Достар, осымен менің видеом аяқталды. Егер сіздерге ұнаса, лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі видеоны қандай тақырыпта істейін, комментарияға жазып кетіңіздер. Всем пока!